Жылы Павлодар облысында 116 кәсіпорын экология заңдылығын бұзған. Салдарынан өңірдегі ауаның ластану көрсеткіші артып отыр. Бұл туралы облыстық әкімдікте өткен жиында белгілі болды. Сонымен аймақта экологияның қалпына келтіру шаралары қандай? Бұл мақсатта қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Аталған сұрақтарға тілшіміз жауап іздеп көрді. Павлодар облысы өндірісті аймақ, сондықтан өңірде экология мәселесі өткір. Қаптаған зауыттар мен кәсіпорындардан шығатын қалдықтар ауаны ластауда. Бел өңірдің экология бойынша департаменті 80 тексеру шарасын өткізіп, кәсіпорындардан 116 заң бұзушылықты анықтады. Оларға құзырлы органдар әкімшілік жаза тағайындап, 7 миллион 700 мың теңгенің айыппұлын салған. Бұл тексеру тек шағын және орта бизнес өкілдеріне ғана қатысты. Өкінішті аймақта бірде-бір ірі өндіріс ошақтары тексерілмеген. Сол себепті олардың ауаны қаншалықты бүлдіріп жатқандығы әзірге белгісіз. Белгілісі зауыттарда экологияны сақтау бойынша кешенді жұмыстар жүргізіліп жатыр. На 2018 год было запланировано предохранных мероприятий на Биылғы жылы қоршаған ортаны қорғау шараларына 8,5 миллиард теңге бөлінді. Оның 4 миллиард теңгесі игерілді. Еуразиаттық энергетикалық корпорациясы жалпы жоспарланған 250 миллион теңгенің 32 миллион теңгесін қазандықтардың жұмысына жұмсады. Оның нәтижесінде қазандықтардан ауаға бөлінетін қалдық көлемі 40%-ға кеміді. Пока идем по графику. Жарты жылдықта өндіріс орындарынан 70 миллион тонна өндірістік қалдық шығарылған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 3%-ға артық. Сондықтан атқамінерлер қоқыс полигондарын қалыпқа келтіру үшін қолға алмақ. Бұл орайда аймақтағы 345 елді мекеннің қоқыс алаңдары қоршалып, тұрмыстық қалдықтары реттелмек. Біз қазір анализ жасап, бір шешімге келдік. Жаңағы орталық аудан орталықтарында және де опорный елді мекендерде және де өзіміздің кенттеріміз бар, төрт кенттерде осы экологиялық сараптама алып, қорытынды құжаттарды алу туралы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Облыстық бюджеттен қаржы бөлінген. Қоқыс полигондарын құрып, олардың жобалық сметалық құжаттарын жасауға 52 миллиард теңге қарастырылмақ. Қомақты қаржыға 45 күл қоқыс алаңы салынады. Аймақ басшысы Болат Бақауов құрылыс жұмыстары кезінде қалдықтарды далаға босқа шашпай керекке жарату жайын тапсырды. Вот Баянауле водопровод строит. Баянауылда су құбырының құрылысы жүргізіліп жатыр. Онда жерді қазғанда шыққан тастар мен қалдықтар жолдан 3-4 метр жерге апарылып тасталуда. Тіпті қоқыс алаңына да жеткізілмейді. Мен қазір сұрақ қойсам, оны сосын бір керекке жаратамыз дейтінді шығар. Бұл дұрыс та. Сондықтан мен сіздерге айтарым, құрылыс жұмыстары кезіндегі шығатын қалдық материалдарды тұрмыстық қоқысқа қоспай жеке тастау керек. Кейін бұлар бір кәдеге жарайды. Өйткені қалада осындай кейбір заттарды таппай жатамыз. Сол себепті осыған назар аударыңыздар. Грунт, когда ищем бутовый камень. Жиында Баянауыл ауданы Шөптікөл ауылы тұрғындарының майкөбе көмір кенішінің шаңын жұтып отырғандығы да айтылды. Алдағы уақытта елді мекенде тексеру жүргізіп, тиісті шаралар қабылдау қажеттілігі де тапсырылды. Өзгеріс Қонар, Қанат Ахметжанов, Ертіс Ақпарат.